Assalamu alaikum, hürmetli körermen kavim. Biz Kazakhtın ruhani Gipokratı Abay'dan 175 yıldağına baylanıstı. Hakimnin 45 kahdiyasını taldaudu. Özümüzün maksatımız ve mendetimizde balgan bulatımız. Bugünkü taldan bak söz 14. kara söz. En evvel dastır boyunca biz tekstte okuyumuz, mätinde okup alamız. Sözden en arqaray öz oyumuzdu, fikrimizdi bildiremiz. Aytmakçı tanıştıra ötüyün. Aldında aldın kabarlarda isteğinizde bulan çıkar. Biz iki adam bu osu kabarda taldap jatkan jayımız var. Menin konağım sarapşı belgili etnograf kalamger Asılbek Baydanlı. 14. söz. Tir adamın jürekten ayaulu jeri bolama. Bizdin Kazak'tın jürekti kisi degeni batır kisi degeni. Ondan başka jürektin kasiyetlerini anıqtap bile almaydı. Rahımdılık, meyirbandılık, her türlü iste adam balasını öz bağırım dep. İzine oylağanday olarga da bolsa yigedi demek. Bular jürekisi. Asıqtıkta jürektiñsi. Tıl jürektiñ aytkanına könse jalgan çıkpaydı. Amaldıñ tilin alsa jürek umıt kalat. Kazak'tın jürektisi maqtauğa sıymaydı. Айтқанға көңгіш, уағдада тұрғыш, бойын жаманшылықтан тез жиіп алғыш, көштің соңынан ішке ере бермей, адасқан көптен атының басын бұрып алуға жараған, әділетті ақыл мойындаған нәрсеге, қиында болса мойындау, әділетті ақыл мойындаған нәрсеге, оңайда болса мойындамау, ерлік, батырлық осы болмаса, қазақтың айтқан батыры әншейін жүректі емес, қасқыр жүректі деген сөз. Асеге енді Абайдың осы ақыл қайрат жүрек деген ұғымдарды қамшының өрімінде бір тұтас контексте Абай қарайды. Бүгінгі негізгі талданбақ сөз осы жүрекке жеке аңдатпа беріп Абай осы жүрек мәселесіне тоқталып отыр. Негізгі осы 14, 15, 16 қара сөздің барлығы сол осы үш ұғымның төңірегінде болады. Сонтан бүгін Абай осы шығымның ішінде жүректі арнай бөліп алып айтып отыр. Енді біз Абай бұл жерде жүректі біздің енді түсінігімізде ол қан айдаушы аппарат қой енді. Биологияда бір адам ағзасындағы бір ерекше бір ағзаның түрі, әсіресе қан айдайтын. Бірақ Абай енді қазақтың өзі орныққан түсінігінде жүрек танымды бір танымгерліктің бір бейнесі ғой, жиынтық бейнесі. Bu жерде Абай жүректі танымдық тұрғыдан қарап отыр әрине. Биологиялық тұрғыдан қарап отқан жоқ, танымдық тұрғыдан қарап отыр, танымдық тұрғыдан келіп отыр. Енді қазақтың өзінде бұл әбден орныққан түсінік таш жүрек, су жүрек, ақ жүрек, ер жүрек мысалы айтып жатамыз. Осы жүрек ұғымына байланысты таш жүрек деген түсінік нәрсе. Сондықтан бұл жүрек қалай болғанда бір танымдық мағынасы бар. Үлкен дүниеге айланып кеткен өлшім. Енді осы жерде мына рахымдылық пен мейірбандылық дейді Абай айтып отыр. Мына қазақтың Абай жүректі кісі деп беріп отқан жүрек ұғымына келіспей отыр. Байқасаңыз, яғни қазақтың айтып отқандағы жүрек ұғымы, яғни ол мына батырлық өлшемінде, ерлік өлшемінде емес дегенге Абай қарсы кері қарап пікір айтып отыр. Ол рахымдылық, мейірбандылық. Жаңа өзгені өз бауырым деп сезіне алатындай жаңа осы жүректің үсті дейді. Енді алыптар галереясы бар ғой, Абайға дейінгі де шығыстың алыптар галереясы. Сонда мына адамда тәннің негізгі мүшесі 12 мүшең сау дейміз ғой, енді тәннің өзінің 12 мүшенің негізінде тән тұрады ғой. Дәл осы секілді мына енді тән көрінетін сипатқа тән болса, мына жүрек рух деген мәселелер сезілетін сипатқа тән дейді. Осы секілді мына сол ғұламалар айтады, дәл мына жүрек тәннің 12 мүшесі секілді жүректің де өзінің жеке мына арналары бар дейді. Олар мысалы көрінбейді, бірақ сезіледі. Ар, ұят деген секілді, мысалы білім, парасат деген секілді, бірақ бұның барлығы әрине сезілетін нәрселер, сол сезілетін сипаты бар деп отыр. Осыған байланысты өзіңіз сөздемдей отырсаңыз, енді жүрек мәселесі қазақ танымында қандай? Енді жалпы Абай айтады ғой, тірі адамның жүректен аяулы жері бола ма деп. Расында жүректен аяулы жері жоқ,
Қой енді. Жүрек деген оның өзі жаңада жаңа айттыңыз ғой, материалдық, физиологиялық жаңа тұрғыдан алсақ, жаңа адамның дене құрылысына бұл қанайда айтын мотор, двигатель деген сияқты. Осы жүректің бүкіл бір күннің ішінде қаншама тонна қанды денеге айдайды дейді. Ал енді бұл өзінің атқаратын жаңағы мүше ретіндегі, ағза ретіндегі функциясы. Ал енді осы жүректің аяулы жері деп тұрғаны мынау бүкіл сезімдердің бірі осы жүрек арқылы өтетіндіктен жаңағы сондықтан да болар, қазіргі бір жағы ақындардың сөзіне жазған енді жүрегімді ұстап деп жүр ғой. Соның өзі де бекер емес. Енді жүрек... Абайдың өзі жас жүрек жайып саусағын дейді. Жас жүрек жайып саусағын талпыңа шығар айғалыс дейді. Енді қазақтың ұғымында жүрекке байланысты енді түске болатын болсақ, бір жақсы адамды, ақ жүрек адам деп жатады. Мейірімді адамды. Керісінше оның жаңағы бір қатал, жаңағы мейірімсіз адамды қара жүрек деп жатады. Сосын бір аурасы жақсы адам жүрегі жылы адам деп жатады. Жүрегі жылы адам екен, мейірімді деген мағынада. Енді таш жүрек. Таш жүрек дейді, жаңағы марқа жүрек дейді. Марқа жүрек деген кішкене тәкаппарлау бір дүниеге жаңағы амбициясы бар адам марқа жүрек деп жатады. Марқа жүрек деп кетті деп. Бұл енді ғашықтықта жүректің істейді. Абайдың өзі айтады ғой, әлгі махаббат ғадауатпен майдандасқан қайран мен жүрегім мұз болмай ма деп. Енді тіл жүректің айтқаны көнсе жалған шықпайды дейді. Сонда тіл жүректің айтқаны дегенде, сонда тіл біздің айтайын деген мынау эмоциялық тура көзбен көріп айтқан тілмен қабылдағанды жүректен өткізу керек. Жүректен өткізген одан миға жеткізу керек. Сонда бір сөйтіп барып бір салқын қанды бір шешім қабылдауға болады деп ойлаймыз. Енді Абай бұл жерде осы сіздің жаңа тура осы айтып отқаныңызда өлеңнің өлшеміне түсіріп Абай айтады ғой, ет жүрек сиырының айтпас өзі. Иә. Тіл үйренген нәпсінің қуы мінезін. Тілде сүйек, ерінде жиек бар ма, шымылдық болып көрсетпес шынның жүзін дейді ғой. Иә, енді шынында да осы жүрек деген мәселе, жүрек концепциясы Абайдың өлеңдерінде, қара сөздерінде бірін бірі жаңағы тәпсірлеп отырған сияқты, бір теңгенің екі беті сияқты жүріліп отырады ғой. Мына жерде Абай айтады ғой, біздің айтып жүрген қазақтың батыры жүректе емес, қасқыр жүрек деген сөз дейді. Бұл жерде қазақты мына жүректі адам дегенді бір батыр дейміз ғой, батыр дегенді айтады. Батыр деген барағит, екі қатының бірі табады дейді. Би дегеніміз бір ақсарғат, бүкіл елден мыңнан бірі табады дейді. Сонда жаңағы батыр мен бидің екеуінің айырмашылығын қазақ бұрыннан жаңағы білген. Жаңағы жүректі адам дегеніміз кез келген бір істе әгі мынау кімнің жүректіліктің өзі қажет қой. Жаңағы тәті қара жыраудың әгі қамыстың басымайда түбі сайда дейтін, сонда жаңағы қазақтың батырларын қорғалақтап тұрған кезде қайрайды ғой жаңағы. Ана рудан ананы айт, мынаны айт, мынаны айт жаңағы деп. Жігітті айтсаң ерлікті, жігіт айтсаң ер жабайды айт деп жаңағы осындай қайырғанда бұл жүрекке жаңағы аса бір ақыл қайрат, ақылдың керек емес. Жаңағы батырлардың бар бұл жерде ақылсыз деп отырғанымыз жоқ, бірақ дегенмен де батыр жүректі болу деген жаңағы қасқыр сияқты. Бір қасқыр, бұл мінез қасқыр деп жатады жаңағы, қасқыр жігіт деп. Бұл дегеніміз жаңағы сондай бір тереңдікке кетіп қалмайтындық. Сол моментінде шешім қабылдап жаңағы сөйтетін адам шығар. Мысалы жаңағы жауды оқ борап тұрған кезде көтеру үшін жаңағы отан үшін алға деп өзін жанын пида етіп көтерген адамдар жаңағы сол арқылы жүректілігін танытып батыр атағына жетіп жатты ғой. Немесе жұрттың алдында ту көтеріп шығады, бұл жүректілік. Бірақ енді би деңгейіне жету немесе даналық деңгейіне жету, ол жүректің жаңағы тағы да үлкен қасиеті. Жүрек пенен мидың екеуінің бір үлкен қызметінің арқасы ғой деп ойлаймын мен. Сонда Абай осы уақытқа дейін орныққан дәстүрлі түсінікке, белгілі біздің енді жүректі адам дегеніміз батыр деп есептейтін
деп гана угатын түсүнүккө каршы кеп отур го. Каршы кеп отур. Яны ал жүрөк, ал жүрөк эмес, жүрөк дегенибиз мейирбандыктан, кисиликтен, парасаттан сол го энди. Содан туратын сосын кен жаңагы биз энди айтып жатабыз го, белгилүү бир шешимдерде тагы бир деңге бир кыйналган кезде жүрөгүңдү тыңда, жүрөгүң эмне дер экен деп. Сонда Абайдын да айтып аткансы го, сонун тил жүрөктүн айткан. Мүмкүн ошо жүрөк деген мына кашанда болсо жүрөктү тыңдасаңыз, жүрөк өзүңүздүн кемчилигиңиздин баарын көрсөтүп отурат. Мисалы, бирок биз сонун мойындагыбыз келбейт го. Мисалы, адам калай болгондо эттен сүйөктөн жаратылган пенде го энди. Кээбир антик баскан, агат баскан бир катылыктарың эсиңе түшкөн кезде, мисалы, сонда оюңа өзүң мүнөзүң белдесип жүрөгүңдү тыңдайтын болсоң, жүрөк сонун дел ошо диагноз дел коюп айтып берет. Бирок биз өкүнүчкө карай сонун тыңдамай кетебиз го энди. Сонтан Абайдын мүмкүн ошо жүрөктүн сөзү мына Кудай кайда дегенде бирок үлкөндөрдүн жүрөгүн көрсөтөтүн өзү ошо жүрөк Кудайдын өз тили болсо керек, бир үнү болсо керек. Өткөндө айтканына тил жүрөктүн айтканына көзө жалган чыкпайт деп айткансы го. Сосын ошо жерде бир эрекше бир дүйнөнү айтып отур. Адилетти акыл мойндамаган нерсеге оңойда болсо мойндоо ерликке батырлык осу болмаса дейт. Сонда мына бул жерде бир адилетти акыл дегенди айтып отур ошо жерде. Сонда мына ошо адилетти акыл дегенден чыгады го. Мына кейде энди ар түрлүү түшүнүктөр бар го. Ой болгон соң ар түрлүү түшүнүктөр бар, ар түрлүү көз карастар бар. Сонда мына биз алдыңгы кара сөзүбүздө хапериңизде болсо, эсиңизде болсо айтканбыз сонда мына рационалдык акылды, суук акылды. Айтып өткөнбүз жалпы эмне нерсени акылга салып төрөлүү тууралуу. Сонда энди кээ бир дүйнөлөр бар, мисалы адамдар бар, энди ат жөнүн айтуудан кажети да жок чыгар. Ошо пайгамбар угумун кээде терске чыгарып жатат. Ону терске чыгаратын себеп мени менен Алланын Алла мен менин ортомдогу элчи таразылайтын дүйнө ал акыл алган оган эмне кереги бар үчүнчү бир адамдын кысылат кыстырылуудун деген секилдүү дүйнөлөр ачып жатат. Ошол жерде ошол адилетти акыл жайлы эмне айтат болар эдиңиз? Энди бул жерде адилетти акыл мойндаган нерсеге деп турбай. Адилетти акыл мен адилетти акыл эмес, адилетти исти акыл мойндаган нерсе деп түшүнүп элем. Адилетти ис. Мисалы алды менен жүрөккө жеткенден кийин тил аркылуу жана көз адамдын көрүү, эстүү, тыңдоо, сезүү энди беш мүшөсү аркылуу биз акпаратты кабылдайбыз го. Сонун ичинде эстип, көрүп билген кезде бул адилеттиби, адилетсизби? Бул расында да дурусбу, катеме дегенди биз таразылауыбыз керек го кез келген исти. Осуну жана акыл мойндоо керек сыякты. Акыл менен энди жүрөк менен жанагы мээ менен сана менен таразылап барып сүйтүп барып мойндоо керек. Мойндоо дегенибиз энди осунун түпкү натыйжеси осу болоду ау дегенди биз жанагы соган көз жеткизүү го, көз жеткизүү. Сонда бул Абайдын жалпы жүрөк угуму Абайдын адам менен жаратуучу менен адам арасындагы бир байланыш секил, сонун бир сууаты секил. Өткөн Абайдын энди бир өлөңүндө жүрөктүн көзү ачылса, хактыктын түсөр сәулеси, иштеги кырды ачылса, адамдын кыймет кеудеси дейт го. Сонда бул бир Алла менен адамдын арасындагы бир ортак токайласатын, бәтүбаласатын бир алаңы секилди. Бир серттесетин жери секилди, бир өтө үлкөн тааным иретинде айтып отур. Энди мына экинчи кара сөздүн жалпысына келгенде, әрине осы жүрөгүм угумун тустай отуруп, экинчи бир түшүнүктөр түскө болсо да, бай дейт. Казакта адам баласы го көп акылсыздыгынан азбайды, акылдын сөзүн угуп аларлык жүрөктө жигер, кайрат, байлаулуктун жоктугунан азат. Билимди билсе де арсыз кайратсыздыгынан эскирмей устамай кетет. Жаманчылык бир ээлигип кеткен соң боюн жыйып алып кетерлик кайрат казакта кем болот. Осы жұрттын көбінің айтып жүрген мықты жігіт, ер жігіт, пысық шығыт деп ат қойып жүрген кісілердің бәрі пәлеге жаманшылыққа елірткен үшін бір-бірі айдап батырлап қыздырып алатты артын ойлатпай азғыратығын сөздер. Әйтпесе Құдайға терістіктен, не ар мен ұятқа терістіктен сілкініп бойын жиып ала алмаған кісі үнемі жаманшылыққа мақтанға салынып өз бойын өзі бір тексермей кеткен кісі тәуір жігіт түгіл әуелі адам өзі дейді ғой. Осы қазақта адам баласы ғой, көбінің ақылсыздығынан азбайды, ақылдының сөзін ұғып алатын аларлық жүректі жігер, қайраттың байлаулықтың жоқтығынан азат дейді Абай.
Осы енді шындығында қазақтың осы бір осы ұғымнан да бір қарғысы балалап шығады ғой. Білме білгенін тілін алмады деген ең бір қарғыстың ауыр деп айтылады енді. Расында да ауыр сөз ғой енді. Өзі білмейді екен білгенін тілін алмайды екен. Осы біз шыны керек қазақтың айтайықшы осы Абайдың Абай енді өзіне мына Гете деген бір данышпан айтады ғой, егер жер бетіне сызық түсетін болса дейді, егер жер бетіне сызық түсетін болса ол ең әуелі данышпанның кеудесіне түсе, сосын барып жерге түседі дейді екен. Абай қалай болғанда енді кемеңгер адам ғой, ол дау жоқ дүние деп ойлаймыз. Мысалы Абайдың белгілі бір мына еңбек мәселесі, одан кейін жаңағы егіншілік мәселесі, мынау отырықшылық дейміз ғой, оны енді бір кісідей айтты ғой енді. Сонда мына ақылдың тілін алады деген сөз ғой, енді содан шығады ғой. Егер біз осы Абайдың ақылын тыңдағанда, Абай ақылының нәтижесін шығарғанда, мүмкін 30-шы жылғы ахуалға біз ұрынар ма едік, ұрынбас па едік? Енді 20-шы жылдардың басындағы бір ауыр кезең, енді өте бір қазақтың тарихында бір трагедиялық кезең ғой. Әйтпегенде Абай енді сол келетін қатердің барлығын қалай болғанда адамның осы тым сайлаушыл болуы, тым тобыршыл болуы, етін ауыртпай еңбек етпеу деген секілділердің бәрі қазақты бәрі бір жарға жығатын дүние екендігін қара сөзінің барлығын да әдіптеп айтып өтті ғой енді қалай болғанда да. Сонда мына біз Абайдың өз ақылын алдық па? Біз өз Абайдың әлі кейіпкеріміз ба бұл қазақ? Сіз не деп ой қосқан болар едіңіз? Енді алдында бір сұрақ болды ғой, кейбір адамды жаңағы пайғамбардың керегіне, жаңағы орысша айтқанда посредниктің керегіне деп. Посредник дейді. Енді осыған да бір қосып жауап бере кетсек, мысалы енді бұл Алланың өзі дұрыс, сөзі дұрыс, рас сөз ешқашан жалған болмаса Абайдың өзі айтады ғой, бірақ соны жеткізуші жаңағы расул дейміз ғой, расулаллах дейміз. Пайғамбар қалай да қалай болғанмен осы енді соңғы пайғамбар деп жүрген біздің Мұхаммед алейхиссаламның соның айналасында осы адамзаттың соңғы ғасырлардағы 12 ғасырдағы үлкен бір гуманизмі, гуманистік ойлар жинақталған. Бұл ол хадистерде жаңағы ол айтты ма айтпады ма, мүмкін бір ой бар мысалы, сол пайғамбар айтты дейтін бүкіл сөзді, бүкіл ситуацияларды сағаттарға бөліп уақыт жетсек айтсақ жаңағы, ол кісінің 63 жылдық ғұмыр жетпеуі де мүмкін мысалы. Мен бүгін сізбен осы әңгімелессем, бір күн мен бір 500 рет әңгімелескен болсам, мен бүкіл өмірім сол әңгімемен кетіп қалған сияқты сізбенен. Ал мәселе ол жерде емес, мәселе қазақ айтады, молданың айтқанын істеме, істеген істеме, айтқанын істе деп жаңағы бірден пайғамбарымыздың жаңағы бойында сол жинақталған бүкіл жаңағы адамзатқа қажетті ілімдер болғаннан кейін сол кісі арқылы жаңағы бізге жеткізіліп тұрғаннан кейін сол кісінің айтқаны деп біз жаңағы соны біз үлгі алуымыз керек деп ойлаймын жаңағы. Сондықтан да бізге бір феномен адамның арқылы бізге сол ақпарат жету керек қой. Содан жеткен деп жаңағы аяттардың, хадистердің, құсни хадистердің түскен деп тұратын осындықтан деп ойлаймын. Сондықтан да бұл пайғамбар бізге жаңағы бір айтып бір адамның жаңағы нақты бір адамның айтқаны арқылы біз соны істеуіміз керек. Абайдың өзі осындай сипатқа ие. Жаңағы 90 жылдардың басында Ерік Асқаров деген ағамыз болды, айтыскер ағамыз. Бұл кісі өзі көп оқыған, жаңағы Абайды әсіресе көп оқыған адам болды. Мен өзі Көкшетауда оқыған кезде бұл кісі сол Көкшетауда жұмыс істеп жүрді, мәдениет саласында. Сонда бір абайизм деген бір өзі бөлек ағым болса дейтін сол кісі. Бүгін біз Абайды пайғамбар, соңғы пайғамбар дейміз ғой, Мұхаммед алейхиссалам, бірақ та Абайдың пайғамбарлықтан несі кем? Біз сол Абайдың ілімдерін осылай халыққа жаңағы жеткізсек, сонда біз қазақ жаңағы сіз айтқан оқиғалардың бәрінен аулақ болар едік деп студенттермен талай рет сол кісімен біз кездесіп жасағанбыз. Шынында да біз Абайды қазіргі кезде бір анау әлгі нелер пұт сияқты идол ретінде бүйтіп қойып қойып жаңағы немесе Құранды біліп қояды ғой, оқымаса да бір қойып қояды да қасиетті деп талын. Мәселе Құранды іліп қоюда емес, Абайды жаңағы биікке қойып қойып одан басқа оның жаңағы қасиеттерін, мүмкін пендешілікте болсын нәрселерін айтып жақындап танығаннан гөрі
жаңағы бір жоғары биікке көтеріп алып, сакралдық қой. Сакралды киел ұғым ұққаны осылай біз жүре беретін сияқтымыз да. Ол Абайдың өзі тәпсірлейтін бір адамдардың ғана сөзімен біз Абайға қарап жүрген сияқтымыз. Сондықтан да мындайдан көрі біз әрқайсымыздың да Абай болғаннан кейін Абайымыз болғандықтан әрқайсымызды біз Абай туралы өзіміз жақындап кеп оның ілімінен жаңағы білімінен өзіміз сұқсындауымыз керек сияқты. Енді жаңағы адам ақылсыздықтан азбайды. Ақылдың сөзін ұғып аларлық жоқты жігер, қайрат, байлаулық жоқ деді ғой. Сонда жаңағы біз тағы да айттық қой, көңілсіз құлақ, ой құлақ деп. Біз сол мән бермейтін қазақтың салғырттығынан, салбөксөлігінен біз осылай есеміз кетіп жүр деп ойлаймыз. Жаңағы мынау жаманшылыққа еріп кетеді. Қазақтың Абайдың нелерін айтылады енді, мынау қарасаңыз бір пысық болам деп, мынаны қу деп айтса екен, мені пысық деп айтса екен деп, осы қазақтың жігіттері соған жаңағы қазақ тілімен айтқанда крутой деген сөз ғой, жастардың тілімен айтқанда крутой болсам, жаңағы мықты болсам деген сондай соған талпынады дейді. Осыған байланысты мынау бір өлең бар ғой, барып келсе ертістің суын татып, беріп келсе бір артық, бір арыз бұтып шатып дейді. Ертістің суын татып деген Семейге барғаны ғой жаңағы, өзінің орталығына. Елді алып, еділді алып, есіреді, ісіп кеп қабарып келе жатып дейді қабағы. Сонда бұл қазақ жігітінің жаңағы пысық жігітінің бір түрі сол. Біз қазірде де сол бір пысықтықтан сол асып кетпеген сияқтымыз. Жаңағы Астанаға барып кеп, енді ана облыста болғанда қаладан келген үш күн тулайды демекші, ойбай мынау қырып келді, жойып келді деп, бірақ шын мәнінде не болып бітіріп келгенін белгісіз мұхтардың алдында. Бірақ солай елге пысық көрінбекке, босқа, ақылға емес, құр қайратқа, суық қайратқа жаңағы тізгін беріп жүрген жігіттерді айтса керек. Осы бағанадан шығып отыр ғой енді, Абайдың біз ақылын алғанда қалай болар едік деп. Әрине мынау арман тегін ғой, адамның арманда жүруге болады. Мысалы Абайды адамда ойлай беруге болады, ой шыға береді ғой адамда. Бірақ енді кейде олай ойлауға да қақыңыз бар, олай ойлауда да неге олай деп ойлайсың деп айтуға да ешкімге хақыңыз жоқ қой. Бірақ кейде біз ойлаймын, кенесарының тілін алғанда қазақ не болатын еді, мысалы кенесарының артына ергенде не болар еді деп. Өйткені біз олай да тарихқа сұрақ қоя аламыз ғой, не болар еді деп. Өйткені терістеу бар, мысалы таз ақылға сын деген, мысалы Канттың проблема бар ғой, философияның өзінің сұрақтары бар. Мысалы дәл жаңа сіз айтып отқандай, осы жаңа жұрттың көбінің айтып жүрген мықты деп жүргені, батыр деп жүргені, соның барлығы дейді, ол ер деп пысық деп жүргеннің барлығы шындап келгенде жаңағы пәлені үдетіп, пәле үрлеп отқан адамдар дегенге келтіреді ғой. Бүгінгі біздің де осы қоғамдық формацияда осы шын айту керек. Кейде біздің мынау айлакерлік бар емес пе, кәдімгі айлакерлік, ақылдылықтың бір жоралғысына жүріп те жатқан бір жағдаяттар бар. Кәдімгі мынау кәдімгі таза айлакерлікті бір ақылдылық деп есептейтіндей болдық. Өзі мына пиар деген мамандықтың өзі мына парасатты ақыл ғой негізі. Мынау пиар деген нәрсенің өзі, қара пиар бар енді көп қой, оның мына кемпір қосақ сәулесіндегі жеті түрлімен пиардың өзінің технологиясы бар. Сонда осы пиарға берілген анықтама әртүрлі ғой енді. Бірақ шындап келгенде мен ойлаймын, осы пиар деген парасатты тырнақ ішіндегі қулық қой енді, парасатты қулық әшейін біреудің. Сондықтан осы осындай да бір үдерістер әрине өмірде жүріп жатыр. Енді қалай болғанда Абай бұл жүрек ұғымын айтып отыр. Бір үлкен феноменалдық тұрғыдан өте бір биіктік өлшемде қараған осы жүрек ұғымына. Өйткені жүрек бағанада айтып отырмыз, бір Алла мен адамның арасындағы бір дәнекеріші, сол алтын көпір, сол арқылы бір өтетін. Өйткені мынау есіңізде болса, Ескендірдің, мысалы Абайдың айтып отқан Ескендіріндегі қақпа, ол физикалық қақпа емес қой, ол кәдімгі ан жерге барған кезде бұл құдайға бастайтын қақпа дейді деп айтады ғой. Негізі мына Ескендірдің оқиғасы менің түсінігімде енді. Ескендір оқиғасы менің түсінігімде жер үстінде жүріп жатқан процесс емес, ол адамның кеудесінің ішінде жүріп жатқан процесс қой, кеуденің ішінде болып жатқан оқиға. Сонда жаңағы құдай қош көрмейтін Аллаға шет адам кім, ол мақтаншақ, тәкаппарлық қой енді. Сонда бұл құдайға бастайды қақпа дейді. Яғни адамның қақпасы өзінің жүрегінің ішінде деген мәселе ғой. Ана физикалық қақпаны айтып отырған жоқ. Құдайға бастайды қақпа сол жүрегіңді ашу арқылы болып сен құдайға өтесің дегенді айтып отыр ғой Абай. Сондықтан осы тағы да алып қосарыңыз бар ма? Негізі жүрекке байланысты
Мына қазақ ақыл ойының бір биігі Әл-Фараби ғой. Не? Бұл Әл-Фараби туралы бізде әртүрлі айтылады. Бұл біздің қазақтың жерінде тұрса туған шығар. Бірақ та бір араб мәдениетінің өкілі емес пе? Не? Сондықтан да бұл Әл-Фарабидің 1150 жылдығы. Не? Бұны Әл-Фарабидің әлемнің екінші ұстазы деп отырмыз. Бізде жаңағы бір қазақ қоғамында әлеуметтік желілерде бір талданатын сұрақ бар жаңа. Шыңғыс хан қазақ па, Шыңғыс ханның руы кім деген сияқты сосын жаңағы бұндай жағдайда жаңағы бір пост жасаңыз жүздеген пост жазылып кетеді. Ал енді Әл-Фарабидің қандай еңбегі бар, Әл-Фарабидің қазаққа қандай қатысы бар десеңіз ешкім мәу демейді. Жаңа ал бірақ та ол Әл-Фараби қазақ жерінде тумаса да жоқ. Қазақ жерінде өмірін өткізіп сол жерде сүйегін қалдырмаса да оның жаңағы бүкіл он шақты ғылым саласындағы еңбегі мынау адамзатқа жасалған игілік қой. Қазіргі мына телефоныңыздың бәрі мынау техникалық жабдықтардың бәрінің арғы бастауында осы Әл-Фарабидің ілімдері тұрған жоқ. Әрине, әрине. Соның ішінде мысалы қайырымды қала тұрғындары туралы трактаттар деген бар. Осы сүбелі еңбек осында қайырымды қала дегеніміз ол да шартты түрде алып отырған мемлекет деген сөз. Сол мемлекеттің басшысы қандай болу керек деген кезде 16 түрлі сипат береді. Соның ішінде жүрекке байланысты 3-4 жаңағы сипат бар. Қайырымды қаланың басшысы жүректі болу керек дейді. Тез шешімді өздігінен қабылдай алатын болу керек. Сосын екінші жүрегі мейірімді болу керек дейді. Сосын жаңағы керекті кезде жүрегі қатал да болу керек дейді. Мейірім анау маңайдағы адамдардың ағына еніп беріп кетпейді, ерік жігер болу керек деген сияқты сипаттама береді де жаңағы қасқыр жүректі болу керек, нәзік жүректі болу керек, жылы жүректі болу керек, мейірім жүректі болу керек дегені мүмкін ол Әл-Фарабиді оқымады деп айта алмаймыз, бірақ Әл-Фарабиді 16-шы ғасырдан бастап Еуропада ғылыми айналымға кіріп кеткен, мүмкін жаңағы енді Ақжан Машани зерттеді ғой. Сонда жаңағы қайырымды қаланың басшысы, яғни мемлекеттің басшысында болу керек деген сол төрт түрлі жүрек қасиеті бар. Бұл Абайдың жүрегіменен астасып жатыр деп айтқым келеді. Сол сіздің жаңағы Әл-Фарабиден шығады Ақжан Машани ғой, енді Әл-Фарабиді ғылыми айналымға түсіп 40 жыл өмірін сарп еткен ғалымның бірі, оны біліп отырсыз. Сонда мына Ақжан Машаниға енді көп өмірін жаңа арнаған, сол кезде Ақтар емес пе Шәкәрімнің ұлы. Маған мына жалпы енді Абайдың да мәтінімен бір кісі деп айтпай ақ қояйын, Қадири ғалымша таныс адаммын. Жаңағы Әл-Фарабидің де енді мәтінімен ептеп оқып жатқан жайымыз бар. Мына шығармаға, мына кез келген мәтінге адамның адаптация бейімделуі деген болады. Сол кезде мына адам бейімделген кезде сіздің жаңа бірінші көргеннен екінші деген үшінші жаңа бейімделген кезде әр сөйлем ол сөз тұрғыдан емес болмыстық тұрғыдан әсер ететіндей деңгей болады. Адам біз соны танып қояды кейін. Өйткені ана шығарманың өзі әбден бейімделген кезде өзі ашылады. Менің енді өзімнің жеке түйсігім, бұл әрине ғылыми тұрғыда расталған жоқ, бірақ менің өзімнің жеке түйсігім Әл-Фарабиді, Әл-Фарабидің логикасымен Абайдың логикасында өте бір ұқсастықтар бар. Иә. Мына әндегі өлшемдегі, музыкалық өлшемде болсын, дүниені танудағы өлшемдерде болсын, анық бір сезілетті, алгоритмдік бір екеуінде дәлдік бар. Сондықтан мына мен оны жаңа Ақжан Машаниден шығып отқан сөз бұнадан шығып отыр ғой. Сонда мына кім хат жазады екен? Ақыт. Ақат. Иә, Шәкәрімнің ұлы Ақат хат жазады екен кімге? Ақжан Машаниға. Мынау дейді, сен өмірімді арнап сөйтіп жатқан Әл-Фарабиді жазғаныңда неге соны ұстаз тұтқан, соны оқыған Абай жайлы неге бір ауыз сөз айтпадың деген хаты бар екен. Ол ана өзінің есінде бар. Демек оқыған болып тұр ғой. Енді ол сонда кейін осы сөз маған қатты қамшы болып Абай мен Әл-Фарабидің арасындағы байланыстық мен қарап шындығында да сөйтіп келіп Әл-Фарабидің Абай деген кітап жазған ғой ол кісі. Абайдың осы өтірік айтпасам 150 жылдығына сол кітапты жазып шықты. Екеуінің ұқсастықтары ой өрісіндегі, ой жүйесіндегі ұқсастықтар туралы. Әрине мынау жалпы бұл зерттелетін тақырып
Маған мысалы шын айтқанда Достоевскийдің мысалы Семей топырағына келгендегі Абаймен кездесті ме, кездеспеді ме? Осы да бір өте қызық дүние. Себебі енді орыстың Достоевский жаны ғой қалай болғанда да. Ал ол бергі Семей топырағына жер аударылып келген анық қой енді. Ал енді бұл да бір зерттеуге тиісті дүниелер ғой деп есептеймін. Әрине ол уақыт, ол уақыттың ішіндегі шаруа. Иә. Сондықтан құрметті көрермен қауым, біз 14-ші қара сөздің аяғына жеткен секілдіміз. Бұл тағы да қайрау сөз айтуға мәжбүрміз. Абайдың бір метафизикалық сұрақтарға өткен, кемелденген, бірінші қара сөздегі мысалы мен нешін жазып жатырмын деп өзінің әдебімен келген Абайдың енді тереңдеп адамның жан, адам рухындағы, адам болмысындағы дүниелерге тереңдеп ендеп бара жатқандығын байқаймыз. Сол жолдағы бір үлкен сапарының басып өткен бір табанның ізі, немесе қаламсап жорғалаған қағаздағы бір дерек ретінде осы 14-ші сөзіміз. Айта аламыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.